Бразилияда автобус аударылып, 10 адам көз жұмды. Сан-Паулу қаласында болған апаттан тағы шамамен 30 адам түрлі жарақат алған. Жергілікті полиция өкілінің айтуынша, автобус мектеп оқушыларын экскурсияға апара жатқан. Ақпарат көздері оқиға кезінде көлікте 43 адамның болған хабарлайды. Ажал құшқандар арасында 15-17 жастағы жасөспірімдер мен мұғалімдер, сондай-ақ мектеп директоры да бар. Жарақат алғандар жақын маңдағы Барбарем ауданындағы ауруханаға жеткізілді. Өңірде 3 күн қаралы деп жарияланды.